Жыл сайынғы дәстүрге сай Алтай қаласында мектеп оқушылары жас сарбаз, жас өспірімдер әскери патриоттық сыныбына қабылданып, өз елінің патриоты болуға әзір екендіктерін салтанатты түрде мәлімдеді. Жас сарбаз, жас өспірімдер әскери патриоттық қозғалысы қатарына іліккен бозбала жан-жақты саяси тұрғыдан сауатты өзгелерге үлгі болуы тиіс. Салтанатты шарада Қазақстан Республикасының мемлекеттік туы ортаға шығарылып, әнұран орындалды. Бұдан кейін жиынның ең жауапты сәті ант қабылдау рәсімі өтті. Жас сарбаз қозғалысы қатарына қабылданушы оқушылары ортаға шығарып, оларға арнайы куәліктері берілді. Бүгінгі ант қабылдаған жас сарбаздарды шын жүректен құттықтаймын. Бұл олардың ең бірінші ант қабылдаулары. Алдыға уақыттарда тек қана Қазақстанның әскерге барып ант қабылдасын деген келеді. Жас өрендер мектеп қабырғасында алған машық дағдыларын игерген саптық амалдары мен дефилесі көпшіліктің назарына ұсынылды. Шара соңы концерттік бағдарламамен игі жалғасын тапты.